Дәл осындай сгущенканы дүкеннен сатып алмай-ақ, үй жағдайында тиімді әрі дәмді етіп табиғи сгущенка дайындаудың рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен бізге піспеген сүт қажет болады. Менде бұл жерде піспеген дүкеннің 3,2 пайыздық сүт. Үстіне қантымызды салып, максималды отқа қоямыз. Міндетті түрде түбіндегі қантымыз ерігенше осылай араластырып тұруымыз қажет. Қант ерігеннен кейін әрі сүт қайнағаннан кейін отымызды баяу басып, міндетті түрде араға 5 минуттай салып, түбін араластырып тұруымыз қажет күйіп кетпес үшін. Және де осылай, міне, дәл осылай етіп 30-40 минуттай пісіріп отырасыздар. Сүттің пайыздығы жоғары болған сайын қою, тез қоюланады. Менде осылай 40 минуттай өтті. Дәл осындай сгущенка болып шықты менде, яғни сүтіміз 2 есе азайып, осылай қоюланды. Сүтіңізді газдан алғаннан кейін міндетті түрде суытыңыздар және де осындай түйіршіктер қалатын болса, ең соңында жақсылап тұрып блендермен осылай араластырып жіберсеңіздер болады. Енді 1 литр сүттен сіздерге қанша грамм шыққан